Bilgilikte saktap, medeniyeti damıtuda salt tästürdün mağızı zor. Ruhani kundılığımızda aynalgan salt tästür men adet ğırıptın orpaqtan orpaqa jalgasın tabuı ılt damuının negizi eken anıq. Alayda soñğı jıldarı dästürde joq dünyelerdin dünyaya keluı xalq arasında san aluan pikirdi tuğındatıp otır. Qazırgı qoğamda ejelgi adet ğırıp saktalgan ba? Umut bolgan salt tästürler qanday? Osı sıraqtarda bugün aldaspanın erkin alanında talqılaymız. Армысыздар қымбатты көрермендер, эфирде Алдаспан телехабары және мен оның жүргізушісі Саягүл Семейхан. Студиямызға келіп жайғасқан қымбатты сарапшыларымызбен таныс болыңыздар. Айман Боқбасарова, Айша Бибі халықтық фольклорлы ансамблінің мәдениет сарайындағы жетекшісі, Маржан Есембаева, Айша Бибі халықтық фольклорлы ансамблінің мүшесі және де Нұрқия Шошымбасова, Айша Бибі халықтық фольклорлы ансамблінің мүшесі. Қымбатты біздің ақ жаулықты апаларымыз, біздің студиямыздың көркін келтіріп, ажарын ажарландыра түсіп, студиямызға келгендеріңізге шын жүректен алғыс білдіреміз. Бүгінгі ортақ қозғайтын тақырыбымыз ұлттық мәдениеттің негізі салт-дәстүр. Біздің қазақ халқының ерекшеленетін, өзге елдерден, өзге мемлекеттерден ерекшеленетін тұсымыз да осы салт-дәстүрімізді берік ұстануымыз. Алайда жалпы қазіргі уақытта салт-дәстүр, ежелгі салт-дәстүр қазіргі қоғамда сақталып жатыр ма? Оған жастардың белсенділігі қандай? Дәл алғашқы сұрақты Айман ханым өзіңізге қойғым келіп тұр. Ал енді 21-ші ғасырға дейін қазақ халқының басқаларға ұқсамайтын өзінің төл мәдениетін сақтаған халық біз. Біз қазақтың ұлттық тәрбиесін осы алтын қазық деп айтамыз, алтын діңгек деп айтамыз. Соның ішінде ең басты салт-дәстүріміз, әдет-ғұрпымыз. Неге ең бірінші сондай сөз бар біздің халықта? Ел болам десең, бесігіңді түзе деп, ол баланы бесіктен туа салы тәрбиелеп, мәпелеп, осы дүниеге әкелген ұрпақты алақанға салып, аялап, бәрі жақсылықты, дәмді тәттіні төсіп, одан кейін ес білгеннен кейін ол баланың әлгі бірінші қадамы осы ең бірінші салт-дәстүрдің біздің елімізде 350-дей бар екен ғалымдар айтады. Ырым, тыйыммен бірге бәрін қосқанда. Міне бала дүниеге келгенде міне шілдеханы тойдан басталады, ат қою болады, бесікке салу, одан кейін қырқынан шығарамыз. Одан кейін біз міне жасқа толарда ая тәй-тәй басқанда әлгі бала сау кесіп, ол үлкен той жасаймыз, не ат шаптырып. Неге десеңіз, ол бала әкеміз айтатын атадарымыз. Неге сонда сұрақ қойғанда, неге бір жастан үлкен сөйтіп той жасайды дегенде, ана жасқа толғанша дейін, бұрын кезде дейді, баладар туа шетіне беретін, шетіне беретін дейді. Кейінгі 20-шы ғасырда мынанды прививка болғаннан кейін бе, кейінгі заманда одан кейін жасқа толғаннан кейін әлгі бала аяғын басып міне тәйтасын адам болып, адамдардың қатарына қосылып, екі дүниенің арасында болады екен бір жасқа толған үшін. Міне ол адам ретіне қосылды деп үлкен ат шаптырып той жасатын. Әр қадамды біздің қазақ ел сол дәстүрін әлі күнге дейін міне 21-ші ғасырға дейін міне көріп тұрсыз ғой. Оның бәрін атауға қазір уақыт тығыз. Міне баланы туғаннан о дүниеге адам ержетіп, бақытты семья құрып, балалы шағалы болып о дүние салғанға дейін әндетіп, тойлатып, о дүниеге аттанғанда да жоқтау менен, жоқтаудың өзі сәні менен жоқтап шығарып саламыз. Сондай ерекше халықпыз. Біз сол салт-дәстүріміздің, әдет-ғұрпымыздың арқасынан қазақ болып қалдық. Ол жер жүзінде 60-тау таяу ғылымдар айтады, елдер елдіктігінен айырылып жер жүзін болмай енді деген мына соның біреуі міне жоңғардар бізге тиісе бергеннен кейін халық жұдырық болып біздің қазақ ел
жок кылып жиберди сол бир мемлекет түлгөн деген сыякта сондуктан биз макты устап энди бул салт-дастүрүбүз азыр энди он бурунгу атам заманда кичкене башкача болсо бирок эң ири үлкөн маңызды өмүргө маңызды кадамдарын али күнгө дейин биз мутпай сактап келе жатырмыз казак болуп мурун өкмөт кезинде ыңгый айтат ой казактар каждый шаг одна палка два струна домбырасын шертип кешкеден той тойлеттик неге десеңиз биз көчпөлү калып болдук жаудар жан жактан көп жерге талас көп мурунку гасырда кан төгүс согуз эле балабан агашы бесик менен урпагын биринчи айылдар менен бирге тауык таска тыгат да тоогайга азаматтар жерди коргойт сондуктан сол согуштан кийин мен бала тууп калдым сол кезде той кылып жиберет кан кадам болса да сондай биз өмір сүйгіш адам сүйгіш қонақ жайлы сондай адамгершілігі мол үлкендерді сыйлап олардың айтқан сөздерін құлақ қойып жүрегімізге тоқып сүйтіп келе жатқан қазақпыз соның арқасында сіздің ойыңызша қазіргі күнге дейін сақталған мысалы енді мен енді 11-ші бала әке шешем енді 1890 жылы туған 95 жылы туған адамдар олар үлкен адамдар болды ыңғай соны өмірді айтып әңгімелесіп бір де айтқан жоқ әй балам сен мынауың теріс мынауың бәлен деп қызым саған айтам келін тыңда деп сөйтіп қазіргі енелер де дұрыс емес кешкеден келіндерді кінәлауға болмайды бетті тырнап келінді мынауың дұрыс емес мынауың теріс деп тырсылдап отырады содан келін де ере кетеді деген сияқты әдепті үлкен адамдар келін түсіргеннен кейін бұрынғы еркелікті тастап өздерін өзі ұстап ақылшы болып үлгі болу керек ана жаңа түскен келінге жақсы ойыңызды білдік рахмет енді ұмыт болып бара жатқан дәстүрлерге де тоқталайық маржан апа сөз өзіңізге енді бұл ескі уақыттағы дәстүрлерге келетін болсақ неше түрлі дәстүрлер бар мысалы жаңа Айман Ибраевна айтып кеткендей тұсаукесер қыз ұзату ол бұдан кейін қазақтың ең бір үлкен қызға деген құда түсу алдындағы бір біз шәншәр деген бір дәстүрін айтып кетейін бұл біз шәншәр деген ұлы бар ауыл ертеректе ұлы бар ауыл қызы бар ауылға қыдырып сол қызы бар ауылды ертеректе кішкентай күнінен бастап көріп жүріп сол бой жеткен қыз болған кезде баласына келін қылып алып беру үшін сол ауылға келіп қонақ болады сол қонақ болғаннан кейін біз қонақжай адамдармыз енді есігіміз ашық қай уақытта дастарханға келіңіздер отырыңыздар түсіңіздер деп жолаушыларды үйге кіргізіп оларға сусын қымызын шұбатын беріп одан кейін дастарханда барын жоғын салып сол келген адамдарды күтіп жібереді сол күткеннен күтіп жібергенде сол келген адамдардың ішінде сол баласына келін іздеген сол адамдар қалталарына біз сала келеді ол қазақтың бізі яғни сол үйдің қызы ұнаса сол отырған жерлеріндегі сырмақтың астына бізді шәншіп кетеді сол кеткеннен кейін қонақтар кеткеннен кейін келіндер сол көрпе жастықты далаға шығарып қағып жатқан уақытта сол сырмақтың астындағы бізді тауып алады дағы енесін апарып көрсетеді иә осылай мінекей біздің қызымызға да уақыт тақап қалған екен біздің қызымызға құда түсуге келетін болып жатыр дейді содан бастап ата ене деген баласының өскенін біліп содан кейін ғана барып қызға жасауын жасап қыздың барлық дүниесін ыңғайлап сол қызды ұзатуға дайындала бастайды сол енді бала ер жеткеннен кейін сол бізді шанышқан құдалар келіп құдалық түсіп жатады бір аптадан кейін иә соныменен аяқталып қыз бен жігіт үйленіп тойларын жасап жатады енді қазіргі уақытта заманда
Үйленген балалардан кейін олардың кішкентай балалары болады. Оларды дүниеге келгенде олардың бесік тойы деген болады, қалжа деген болады қазақта. Не көп қазір қазақтың бұрынғы дәстүрлері өте көп. Енді оны қазіргі жастар көп пайдаланып жатыр. Пайдаланып жатқанда олар басқаша түрде пайдаланып жатыр. Ал біздің бұрынғы қазақ, біз енді ескі адамдармыз ғой. Біз ескі адамдар болғаннан кейін біздің заманымызда бұл қоржын деген болады. Құда келгенде қоржын ала келеді. Құда келгеннен кейін мал сойылады. Сонда екі құда тұрып, бұрын сойылған малдың қанына бармақтарын матырып, сүртіп Алла Акбарларын айтатын. Енді қазір бұл заманда ондай жоқ. Енді сол заманда сондайларды мен өз көзім көрді. Енді жақсылықтың барлығы бар. Қазіргі заманда дәстүрлер жүріп жатыр. Қазақтың салттарын ұмытылған жоқ. Ұмытылмаса да, бірақ басқаша салтта болып жатыр енді. Енді басқадай не айтуға болады енді? Сол қазіргі жастарымыз аман болсын, дендер сау болсын енді. Жастар аман болсын. Осы біздің айтқан үлгілерімізді алып отырса, біз дән риза болар едік жаным. Маршан Мұқанды, мен толтырсам қалай көресіз? Мысалы, ертеде ол жақсы дәстүр. Әлгі жақсы бірін-бір көретін екі семьяда, олар ана әйелдері қатар екі қабат болса, әсенді ұл туса, менде қыз туса, құрсақ құда түседі. Содан кейін оларды мәпелеп, расында да біреуді ұл біреуді қосады. Одан кейін бесік құда болады. Бесікте жатқан қонақ жайлы ғой, қыдырып жүреді. Ибай-ай, менде әйелім босанып еді. Ибай-ай, мен мына ұлыма, мына жаңа туған қыз баладарыңды теңіп атастырып, құда боп, оны мәпеліп, мен осы өкмет кезінде де көрдім, өзіміздің көршілеріміз болды, Ракешова деген. Сонда екі жақсы дос, Алматы оқып жүргенде, бірге үйленіп, сонда уәделеседі. Біз екеміз жоқ, әйелдеріміз міне екеу қатар екі қабат, ұл қыз болса, екеміз құда болады деп. Қаражы кетіп деген Өскемен жігіті, Ракешов деген шардағы, екеуі келіседі. Сонда ыңғай баладарын айтып отырды, өкімет кезінде өз көзіне көріп, естеріне салып отырады. Естеріне салып, мектеп бітірерде, сонда ана қызы тағы да құда келіп, жылда екі жылда қарым қатынастарын үзбей жүрді, содан кейін айтады, доча, міне тағы да ойыңда бар ма? Папочка, как скажешь, деп әлгі ләйлі сөйтіп, қандай тамаша семья болды. Сонда біз әлгі Баян Сұлу әңгіме поэмадан білеміз, ана Сарыбай мен Қарабай екесі келісетті, ана өз сөзінде тұрмайды, аяғы не болды, қандай деген сияқты. Сол сияқты, сондай недер өте жақсы. Қазір мен жастарға айтып отырмын өз балаларыма. Жақсы жолдастарын сөйтіп, балаларын атастырыңдар. Ол жақсы еттен еке ұрсыса, сендер барып татуластырып қоясыңдар. Ол өте жақсы ғой. Жақсы. Нұрқия апа, тағы да жалғап кетсеңіз. Мен армысыздар қазақ елі, келіп жеткен қасиетті ереже байларыңыз құтты болсын. Осы ереже байында ұстаған қорызларыңыз қабыл болсын дегім келеді. Енді бір осы Айшабек қалқты фольклор ансамблінің мүшесі болып, қалқтық енді дәстүрді, салт дәстүрді насихаттап жүргеннен кейін тағы да бір ұмытылып қалған бір дәстүрді айта кетсем. Енді халыққа, мынау жастарға деген сияқты. Бұл ашамай деген дәстүр. Ашамай дәстүр өт негізінде көп қолданыста жоқ нәрсе болып қолданбайды. Енді мен өзім ойлаймын, оңтүстік өңірлерінде болмаса жаңағы Қызылорда жақтарда мүмкін қолданады бұндай салт дәстүрді. Бұны кейбір жерлерде сүндет тойымен алмастырып айырбасап атады негізінде. Ол дұрыс емес. Өйткені екі дәстүрді екі мақсатқа. Екі мақсатта орындылады. Енді ашамай дегеніміз неге дегенге келетін болсақ, ашамай дегеніміз ер тұрмансыз, үзенгісіз ердің бір түрі. Ағаштан жасалған. Иә, жасалған ер алдында ері бар, жайдақ қана тайға, тайдың үстіне ғана саны қояды жынағына. Енді бұл ашамай қай уақытта баланы міндіреді, кішкентай баланы. Бала кішкентай қырқынан шыққанан кейін, екі үш айлықтан кейін бала нағашы жұртына қонақ қылып баланы апарады ғой. Сонда сол жерде нағашы жұрттары жаңа балаға атап жаңағы нені атайды. Тайды атайды. Сонан кейін болмаса ірі қара, болмаса ұсақ малдар атап атады. Енді сонан кейін бала ер жетіп
4-5 айга 4-5 жылга келген кезде 4-5 жасқа келген кезде енді мектепке баратын кезінде омыртқасы бекілген кезде мектепке баратын кезінде баланы жаңағы ашамайға міндіреді. Мінгізген кезде тайға тайдың үсті жайық болған ашамайға міндірген кезде жаңағы оны жайдан міндіре бермейді. Оны сол ауылдың шабандозы болмаса ат құлағында жақсы ойнайтын сондай жігіттер міндіреді. Бала мінгеннен кейін баланың ана жерде мерей өсіп, қуанышы деген тұра, көңілі деген кереметте шалқып баланың. Мына енді жаңағы әжелеріміз, басқа апаларымыздың барлығы баланың балаға көз тимесін деп жаңағы көз моншақтарын, тұмарларын тағып, сол ауылдың ақсақалдары бата береді. Одан кейін баланың негізінде ашамайға әдейі дайындап баланың үстіне киім кидіреді. Әдейі сол ашамайға мінген баланың үстіне. Азамат болды деп. Азамат болды деп. Сонда бұл ашамайдың бір ең бір жақсы бір қасиеті баланың күш-жігері кереметтей болып етеді. Мына омыртқасының баланың жақсы дүзу болып қалыптасуына бұл ықпалын тигізеді жаңағы. Одан кейін баланың ана ой өрісі артып жаңағы сабаққа деген білімге деген зейін артады баланың. Содан кейін жаңағы баланы жетелеп ауылдарға атады. Сол жерде жаңағы бәрі шаш шашады балаға. Тілектер айтады үлкен кісілер, жақсы сөздерін айтады деген. Содан айналық келіп, сол жерде той думан болады барлығы, сол жерде тойлатып, жаңағы кәдімгідей барлығы қуанып, үлкен той жасайды сондай кездерде. А бірақ бұл ашамайды отырған бала, егер баланың нағашы жұрты болмай, болмаса басқадай туған туысқандары тай бере алмаған жағдайда, онда оның әкесі менен атасы тай сатып алып береді балаға. Бұны енді бұл сыйлықты бәсіре деп атайды. Бәсіре деп атайды. Қазақтың бір ұмытылып бара жатқан енді бұл бір салт дәстүр еді. Кереметті енді. Енді тағы да көп салт дәстүр айта берсек, енді бір дәстүрді айтып кетейін салыстырмалы түрде. Мұнда қазіргі өлтіре беру дейді ғой, өлтіре беру дейді. Сонда өлтіре беру дегенде бұл енді екі жас бір-бірін жақсы көріп ұнатып қалады, одан кейін барып жаңағы жігіт келіп айтады, осындай жерде бір қызды мен ұнаттым, маған жақсы ұнайды деп, одан кейін барып жігіт жауған сырғасын салады деген сияқты. Енді оның бәрін білгеннен кейін қыз жақ дайындалып, қыз ұзатуға дайындалады ғой. Сол кезде өлтіре апарады. Өлтіре апарғанда өлтірмен қоса қоржын жаңағы олар бөлек киіттерін, сыйттарын, соларын бәрін апарады, жаңағы одан кейін той мал апарады. Ал өлтірге жаңағы қой, одан кейін жеті түрлі дән, оның ішінде майы болады, жаңағы ұны болады, тұзы болады, конфет печеньелары болады деген сияқты. Сонда нәрсе апарады, бірақ сататын нәрсе ол жерде өлтірін апарған кезде ол өлтірін жаңағы қыздың үйіне кіргізбейді. Оны қыздың әкесі айтады ғой, мынандай адамға ие, мынандай адамға беруім керек деп, прямо сол үйге жаңағы тура сол үйге апарып береді және өлтірін. Өйткені бұл өлі тірі деген сөзіңіз, бұл енді өлі риза болмай жаңағы тірі байымайды деген бір жағында ие. Одан кейін ана жаңағы қойды бауыздап, қамын шығарып, жаңағы әкеге майға шелпек, ұнмен шелпек пысырып, сол жерде құран оқып, екі баланың денсаулығы мықты болсын деп сөйтіп жатады. А қазір неге ондай емес қазіргі жағдайда? Қазіргі жағдайда ол кезде той малын әлгі Айман Ибраевна той түйеге кілем жауып, биеге кілем жауып апарады ғой енді. А қазір бәрін кандертпен шешетін заман болып кетті ғой. Өлтірдің де жаңағы, өлтірдің де жаңағы қойдың бағасына шамалап апара салады, тоймалды да енді әркім кім қалай тұрады солай жағдайына қарап апарады. Бұл дұрыс емес. Бұл дұрыс емес негізінде. Ал енді бүгінгі күнде бүгінгі күнде айтайын дегенім осы мына қалжа келеді. Қалжа деген бағана айтып кеттіңіз ба, Маржан мұқан? Қалжаны әкеледі анасы босанып жатқан қызына, қайын жұртына қойын сойып, бәрі дәмді ірімшік құртын бәрі майын әкеп, сол әлгі сойылған қойдың әлгі мойнын етін ұсақтап тұрып анаға жылдам денсаулығы жақсы болсын деп сөйтіп сорпалатады да. Содан кейін қазіргі заманда енді көріп отырсақ, бір екі жерден көрдім, ол дұрыс емес. Үлкендер айтатын аса асып
Осы мақтан қылмау керек қандай дәстүр болса. Жарайт, міне қалжыра келет, немесе жарайт қалжан сол үй қазір не әке-шеше тұрған үйден соятты сүтіп малды алыста тұрса ана кісілер тек қана тағама келет, қалжа келеміз дейді, қазір бір шығарды корзина дейді. Ол мақтан, ол бет алды дұрыс емес. Өте дұрыс емес. Не керек? Бір корзинаға арақ салып келет, бір корзинаға тәтті салып келет. Бір корзинаға бала ойыншық әкелді, ол мақтан, ол дұрыс емес. Қазір молдалар әлгі ас неге тоқтатты ғой, жемісті, артық көп торттарды қоймау керек, өткен адамға міне шелпек, осына жет тағам деп нетеді, сол сияқты мынандай қалжа апарғанда бет алды, сондай ол енді. Жаман айтқым келмейді, бет алды дарақылық, қазақтар айтады дарақылық, ол дұрыс емес. Сірә. Әр нәрсенің өз орны бар деп ойлаймын. Енді тағы да бір дәстүр бар, көп біліп жатады, енді жасап жатады сол орынды. Десе де тағы да бір түсінікті еті өтуіміз керек сияқты, бұл тұсаукесер. Иә, апа, енді өзіңіз тұсаукесер туралы айтсаңыз. Тұсаукесер. Тұсаукесер баланың енді жаңа-жаңа өмірге келгеннен кейін, жаңа-жаңа ана еңбектеп жүргеннен кейін, біраз налақ уақыттан кейін баланың өзі қаз басып тұрғысы келіп жүргісі келген уақытында баланың тұсаукесерін жасайды. Бұл тұсаукесер деген қазақтың ежелден келе жатқан дәстүрі. Бұл дәстүрді қазіргі заманда да орындап жатыр, бұрын да солай жақсы орындайтын. Бұл дәстүрдің тұсауын, мысалы баланың тұсауын не бір үлкен әжелер, сондайлық тез жүретін әжелер болатын, әнші әжелер, ақын әжелер, сондайлық кереметтей батыр ағалар болатын, ақын ағалар болатын, мына ұл бала болатын болса сондай азаматтар кесетінді. Енді қазіргі заманда басқаша. Дегенмен тұсаукесер деген ол үлкен дәстүр. Тұсаукескеннен кейін баланы тай-тай жүргізіп, оның әрбір басқан іздерінің бәріне шашуын шашып үлкендер қуанып тойлап, сондай кереметтей жақсы үлкен тойдың бірі бұдағын. Енді тұсаукесерді сол кескеннен кейін бұрынғы уақыттарда сол үлкен ағалар, ақын ағалар, аталар кескеннен кейін ол кісілерге сол баланың әкесі мен шешелері шапанын жауып, малын атап үлкен адамдарға, мысалы батыр ақын ағалар болатын болса соларға малдарын атап, домбыраларын ұсынып, қамшыларын беріп, арқаларына нелерін шапандарын жауып сөйтіп жатады. Ол да үлкен бір дәстүр. Ал енді мен тағы толқын айтайын дегенім сол қатар. Мен енді әкем үлкен кісі, көп нәрсе, көп шежіре білетін, көп дастан жатқа. Сонда мен әкем айттым бала кезін, әке неге бірінші мүшел жас 13 жас, а одан кейін ыңғи 12 жас қосылады деп. Сонда әкем айтты, ерте атам заманнан келе жатқан, не себептен сендер сөгесіңдер өкімет кезінде, атадарымыз бәлен 5 әйел алды, 3 әйел алды деп, ол ана ұрпақ үшін бала, кейбір әйелдер бір бала табатта тоқтап қалады, кейбір әйелдер бала көтермейді. Сондықтан ұрпақ көп болсын, бір ме, бір жа көбінесе баладар дейді жасқа толмай шетінеп кетеді. Содан кейін міне бір жасқа толғанша дейін ол бала екі дүниенің арасында дейді деп, а оның бірге толғаннан кейін міне кісі қатарына қосылды. Ол сол себептен міне бір жас ол саналмайды, ол сол екі дүниенің арасында болып, содан кейін 13 жыл, шын ба өтірік пе білмеймін, менің әкем мысалы сөйтіп ұғындырған, әкем көп білетін. Сондықтан кейінгі мүшелер одан кейін 12 жылдан қосылып береді деп сөйлеуге. Ал тағы қызықты нәрсе, мына кореец біздерде көп қой, сонда олардың тойларда ана бала туғанда той жасайды да, содан кейін жасқа толғанда 200-300 адам шақырды той жасайды. Кәрес, олар да бізге туысқан ғой, қандас. Сол қызық ұқсас бізге. Енді мына тұсаукесерге тағы да бір тоқталғым келіп тұр. Ала жіп қолданылады. Ала жіп қолданылады. Қайшы қолданылмайды. Пышақ, өткір пышақ қолданылады. Қазіргі заманда қайшы менен кесіп жатыр. Ол дұрыс емес негізі. Негізі оны пышақ менен кеседі дағы, және дағы баланың артынан келіп, арт жағынан кеседі баланың. Енді ала жіпті үлкен
мына эсейип бала өскөндөн кийин алажыпты аттамасын. Бузук болмасын. Энди казактын казак дастыры го энди анын баары. Бузук болмасын, алажыпты аттамасын. Сондай тәрбиелүү болсун деп сөйтүп кеседи. Ал энди бурунгу кезде биздин аталарыбыз айтып отуратын, баягыда мамаларыбыз айтып отуратын мына ненин эшкинин ишеги. Сол ишекти кады өскөдөй тазалап, сол ишекти аяктын эки айландырып барып, сосын кийин арт жагынан барып пышак менен кесет деп айтып жататын. Ол убакта малды болсун, жанды болсун баягы, бай болсун деген ниет менен кесет экен ол убакта. Энди онусун кийин кездерде аналарыбыз айтып отуратын энди. Көбүнесе ол убакта кичине жаста болду, көп ниеткенбиз жокпуз, билгенбиз жокпуз. Кийинен осы өсе келе, балаларымыз жете келе, немерелі, шөбірелі болғаннан бастап енді біліп жатырмыз. Енді Құдай тауба, иә, 11 немерем бар, 10 шөберем бар, үлкен әжемін, білетін уақытқа жеттік жаным енді. Тауба, тауба. Тұрпия апа, өзіңіз жауап кетсеңіз. Енді жаңа енді тұса көсе тұра алма. Сагыстер жаң айтайын дегем, сол тоқшықпен байлап кезеді, сол бай болса екен деп, одан адамның ішкімнің алажын ақтамасын деген жаңағыдай. Бұл да бір тәрбие ғой сол кездегі. Сол пікірде қалам дейсіз, сол пікірде ойда қалам. Әрбір дәстүр, әрбір әдет құрып, үлкен тәрбиеге ие, мәнге ие. Өзің үлкен тәрбиелігі бар. Иә, түсінген адамға дейсіз ғой. Енді біз пайғамбарда күйеу баласын сыйлаған деген тәмсілді мына қанға сынып кетті, иә. Әр уақытта күйеу балаға төрден орын беріп жатады. Енді сыйлық, сый сияпат ұсынып жатады. Ал мына келінді тәрбиелеудегі ерекшеліктер қандай? Ал енді әке шешеміз айтатұғын, бұрынғы заманда, атам заманда анадары, әкедері, анадары үйдің шаруашылығымен алыстан су әкеледі, құдықтан тамақ пісірады, әкедері малды жаяды, үйде отырады, әке шешесі, ата, әже. Сондықтан қыз баланы 5 жасқа дейін еркелетіп алақанға салып өсіреді. 5 жастан бастап етегін жауып, ұзын көйлек кигіздіртіп, қыз баланы әжесі тәрбиелейді, үйретеді. Қол өнерге үйретеді, әңгіме айтып, сөйтіп, мәпеліп, сөйтіп, ақылменен үйретеді. Мына ұл баланы 4-5 жасқа келгенен кейін әлгі ашамайға мініп, азамат болдың деп, ол кеудес көтерінкін, мен азамат болдың деп, үй шаруасына кіріседі, қамшы жасатады, ана атқа нететін жүген сондайларды үйретеді атасы, ағаштан бейім жасауға, малды қалай қағып, соның арасында адамды үлкен адам сыйлау, мәпелеу, әке шешені сүйу, одан кейін ұлдарды ертен міне ел қорғайтын деп одарды да отан сүйгіштікке мәпеліп сөйтіп үлкен мән береді, сөйтіп тәрбиелейді. Ал енді келін түскенде шешеміз айтатын, мен шешем 10 ағайынды болды, 2 қыз 8 жыл, егіз байнаға шатам молланы. Сонда айтатын, келінді түсіргенде шешеміз бір жыл босанғанша дейін әй деп дауыс көтермейді, айтақтап жұмсамайды, келін өзінің тасымен бірдеме істейді, ана сүйт беттеп қатты дауыс көтеріп, өз қызындай алақанға салып бір жыл сүп күту керек деп шешеміз айтып отырады да дауыс көтертпейді келінді десе. Ол енді неге десеңіз, бөтен басқа жанұяға келді, үйдегі тәртіп басқаша, мына басқа семьяға сіңу үшін, ету үшін жан жағын қарап, таны оң қолын сөйтіп тану үшін сөйтіп оның әпеліп қыздай күтеді бірінші жыл деп сөйтіп нетеді оны. Еркелік енді жүкті болған байқағанда, онда келін жүкті табағы деп, келін табағы деп маңайдағы әжелерді шақырып жіберіп, тағы да бір кішкентай той домалақ істеп, енесі сөйтіп сондай мәпелеп, сондай ақылменен тәрбиелеген біздің ата бабаларымыз. Қазіргі сияқты бақырып, шақырып, ұрсып ондай деген болмаған. Ал сіздер қандай пікірдесіздер? Енді күйеу дегенің баяғыда үлкендер айтып отыратын, келінің қызыңдай болсын, күйеу балаң ұлыңдай болсын
деп жататын. Сондықтан да енді бұл күйеу баланың өзінің бөлік негізі күйеу балаға деген құрмет өте үлкен. Өйткені ол өзінің қызы қандай болса, күйеу баланы да сондай қылып көру керек мысалы. Ал енді ата-енесі келінін қандай жақсы көрсе, өзінің қызындай қылып көрсе, ол ұлды да солай, күйеу баланы да солай өзінің ұлындай қылып көру керек. Менде де жалғыз күйеу балам бар, Құдай тәубе, өзімнің тура ең жақын ұлымнан артық көремін, жақсы көремін сондайлығы. Иә, өте жақсы. Жұмыстары бар, еңбектері бар, тәубе, Құдай сыйлап тұрады, мамалап тұрады. Енді одан артық бізге не керек мысалы? Енді ол баяғыда үлкендерді күйеуді төрге шығармайды деп жатады. Енді төрге шығармайды деп жатады. Қазір енді күйеу балалар өзіңнің балаңдай болып кеткенге төріңде отыра ма, есігіңде отыра ма, ол белгісіз. Енді ол уақыттарда күйеу табақ деген болады. Кәдімгідей төс, мал сойса сол төстіктің бәрін сол күйеудің алдына апарып жасап, сол баланы құрметтеп жатады. Үлкендер сондай болатынды енді. Содан кейін ең жақсы өзінің атасы мысалы бұрыннан келе жатқан зергер болса, я болмаса басқа да өзінің ұстап жүрген нелері болса, күйеу баласын жақсы көрген адам сол қамшысын сыйлайды, ер тоқымын сыйлайды. Одан кейін енді ат мінгізіп жатады бар адамдар мысалы. Иә. Сондай-сондай қолындағы домбырасын ұсынып жатады, қарағым осыған ие бол деп. Енді сондай-сондай күйеуге деген жақсылықтар бар, көп, өте көп. Ал, Нұрқия апа, сіз қандай ойдасыз? Мен бір естуім бар, осы күйеу бала туралы. Енді бұны енді көп біле біле ма, біле бермей ма, әйтеу көп естейм. Күйеу бала 60 жасқа асқаннан кейін дейді, 60-ын асқаннан күйеу жігіт. Жігіт қой, күйеу ғой енді. Біреулер 20 жылдан кейін жиен деп атады. Соны күйеу бала деп атамайды екен, оны күйеу демейді екен. Ол ананың кісінің баласы болып қалады екен. Ал келін, келін бойы өмір бақи келін болып қалады екен. Сонда күйеу баланың ең кереметтілігі осы жерде деп ойлаймын енді. Ал енді келін баланы енді келін тәрбиелеу, қыз тәрбиелеу жағынан келген кезде енді қыз баланы өзінің үйінде жүрген кезде әкешінің үйінде оны көп жұмсамаған ғой, жаңа Айман Ибраим айтып жатыр, көп жұмсамаған, оны қонақ ретінде, жаңа сен қонақсың деп, кейін барған жердің, барған жерің әлгі балдай батып судайсың деп, сен сол жерді сен өзің бақытты боламын деп емес, сен сол барған жеріңді бақытты боламын деп бар. Өйткені олар бақытты болса, сен де бақыттысың деген сондай сөздерді бұрынғы кезде көп құлағына құя берген. Одан кейін сол жердің ұйтқысы бол, сол жаңағы дастарханның жаңағы ошақтың жанында соның отанасы болға тырыс, сол жерде ибалы бол деген сияқты. Оны қайта қайта жаңағы келін болып кеткеннен кейін әкешесі, қызы, шешесі қызын қайта шақыра бермеген. Ол кезде енді бір ол кездерде келін алған кезде ол қыз үйіне 4 жылда па, 3 жылда па бір барған. Бұл неге бұндай мағынада? Өйткені ол жас кезінен барды жаңағы үйге. Енді соның басқа ортаға кіргеннен кейін сол үйдің өмір салтына үйреніп, жаңағы соның тәрбиесіне толық беріліп, сіңіп, ана пластинкасы, пластина бар ғой, пластина сияқты, анаған сіңіп, жабысып, енді сол әбден сіңсін деген сияқты солай. Содан кейін барып төркініне барғанда ол 4 жылдан кейін өзінің үйіне қашқысы кетті. Бұл менің үйім емес, менің үйім жігіт жақтағы. Қан тәрбие көрдіңіз ба? Жігіт жақта. А қазіргі кезде олай емес. Бір кетіп бара жатқан қызын айтады, кейбіреулер енді бәріне топырақ шашпай, айналайын қызым бірдеңе болса қайтқан қайтып кел, әлгі ішіме сыйған қызым сыртыма сияды деген сөздер бар қазір. Ол дұрыс емес негізінде. Бұрында енді біз өзіміз тұрмыс құрып кетіп қалған кезде үйге бір екі сағатқа кіріп шықсақ, шешем айтатын, неме келдің, күйеуің қайда, неғып келдің деп өстіп кіргізбей, қайттан тез бол, қайт дейтін. Ал ондай қазір енді өкінішке орай азайып барады ондай енді. Көп аналар арасына кірісіп, дұрыс айтасыз, шыме сыйған сыртынада кетсінәрі бәлен түгіндіп, наоборот, әке шеше айтып, ай өзің таңдадың ба, өзің бар өртеймен, өзің сүйегі біздікі деп сүйтіп, анадар сонда жел беріп отырса ғой, иә? Иә, сонда ол қыз бала ешқайда қашпайды да, ана жаңағыдай ана үйде болмас еді, жаңағыдай жетімдер үйде болмас еді. Сонда кереметтей бір жақсы бір
өркенетті ел болар едік деген сияқты. Ал келін өзін қалай ұстау керек? Енді ол келін енді бөтен жаңа ғана бөтен семьяға мүше болып келіп, енді қазіргі заманда махаббат себепкер болады да, жастар бұрынғыдай емес, әке қандай ағасы менен атадары, әкедер қандай қызды әкелді айттырып, сонымен тұра беретін, ажырасу деген жоқ болған. Қазір енді соңғы жылдар қарасаң, 50%, 40% қосылған адамдар мен ажырасып жатады. Соның бәрі, сол бәрі неге айтады? Ана жанын ұйтқысы деп. Ол ана сен білмеген нәрсең, мен өзім 26 жасымда тұрмысқа шықтым, мен сиыр сауды білген жоқпын, бірақ мен айтқан жоқпын білмеймін деп, әлгі сиыр сауып үйрендім мысалы, иә сондай деген сияқты. Сөйтіп келін білмеген сұрап, мама қалай не деп өзі қабағына қарап, үлкендерді сыйлап мамалап әкелеп тұрса, қандай ата не оны, оған енді жаманшылық тілейді не тіл тидірмейді. Сөйтіп сыйлап отыр, сөйтіп тұрса, өзі әлгі ерте тұрып, бұрын айтатын ғой, бұрын кезде жарайды, өмір деген қиын болды ғой, алыс бастаудан су әкеледі, ин ағаш пен отын самауыр қайнатты деп пісіреді. Қазір ондай жоқ қой, бұт дейміз ғой, күнделік қазір Құдайға тәубе, қалалық міне тұрғындар болсын, ауылдағы тұрғындар да, су да, үйде бәр жағдай бар, бірақ келіндер төзімді болу керек. Жаңа түсін келін, кішкене қатты бірдеме біреу сөйлесе, сон бәрібір шыдап төзімді болу керек, өзін өзі мықты, ана мен келешекте осы үйді бақыт қыламын деп сөйтіп сондай ойымен келу керек. А қазір қыздар, ойбай ана жігіттің машинасы бар, квартирасы бар, соған күйеуге шығам, бөлек тұрам, ол дұрыс емес. Қыз балаларға анадары дұрыс тәрбие беру керек. Содан кейін мен өзім солай деп ойлаймын. Ауыз мұрын өзім мысалы жолдасымды неше рет Шар ауданына район комитетке шақыртып, неменеге шақырды, сен сөйтіп сол ауылға участковый бол деп айтты деп сөйдеді. Мен ай болшы, о шөп, онда сен үйге іздемейсің, совхозда рудникте тұрамыз, мал ұстаймыз, сиыр да, қой да, бәрін, тауық та, огород та. Содан жоқ, әкем не айтады деп сөйдеді. Содан әкесі айтыпты, ай балам, сен туып өскен жеріңе милиция болмашы, біреу қарғайды, сілейді, жарайды. А қазіргі жастарымыз, ой, мало ли что отец сказал, та-та-та-та-та-та деп келіндер шыдамсыз. Қыздар да қазір шыдамды, төзімді, сонда мәдениетті болса, жақсы семья болады. Содан кейін мен тағы айтайын дегенім, мына экранның бүгінгі кездесуі арқылы, осы қазір көп адамдар енді 21-ші ғасырда, әсіресе соңғы жылдарда ковидте көп адамдар дүние салып, сонда бір жерге біреуді шығарып салғанда барып көңіл айтып сөйтіп неткенде біреуді шығарып, әй жылама, жылама, жүрегің ауырады, жылама, үйтуге болмайды. Біздің қазақ дәстүріміз бойынша, мысалы, например, өз басынан өтті, әкемді де, шешемді де, жарайды, сөйтіп, жолдасымды, әлгі айтпасамда, жоқтауды айтпасамда, ар өз сөзімен мысал үйрету керек. Анашым ау сөйтіп мәпелеген неңді жылап, ішіңдегі мұңды мына жүрегіңді қысып тұрған қайғы сол сөзбен, сөзін жасынмен, сөзінмен, мәпелеген әкем ау әкетай ау сөйтіп едің, осындай жақсылығын айтып, сөйтіп айтып, дауыстап, мен әлгі үлкен апайым, 5 жыл 5 қыз болды көкпекті, сол кісі мені 3-ші мартта сөйтіп маңайындағы күйеу балалары шақырып бір демалыста, сонда айтты, мен енді қанша жүрмін бір Құдай біледі, әлгі елдің балдары құсап, сиыр бұзау құсап, не деп отырмаңдар, міне бесеулерің сандықта бар, камзол киіңдер, ароға орамал тартыңдар, жоқтау жаттап алыңдар, мен жоқтап шығарыңдар деп. Екі күннен кейін апайымыз қайтыс болды, содан 5 қыз сөйтіп нетіп, а мен енді 80-ші жылдарда шешем үлкен адам, ойлады, менен жоқ, шешем қайтыс болса қайтайын деп, демалыстың бір алдында 10 ауыз шешеме жазғыздыртып, жоқтауды мысалсыз жазғыздыртып алды деген сияқты. Сол жарет ол тақпақ өлеңді сен жаттай алмайсың, шын жүрегімен о дүниеге шығарып салған ана кісінің бәрі құлағы ашық естіліп жатады, жай өкірмеу керек, сиыр бұзау құсап дауыстап
Tır vay. Tır papatay mamatay. Ол да дұрыс сөйту керек. Мына жердегі бәрі қайғы шығады сонда сол сөзбен жазбен. Иә, дұрыс айттыңыздар. Қымбат сарапшылар, арнай уақыттарыңызды бөліп, бүгінгі тағы айтар едік, айтарымыз көп. Иә, салт-дәстүрге бір сағатта арнау толыққанды, бір сағатта шешілмейді бұл дүние, айта берсек, өте дүние, құнды дүние өте көп. Алдағы уақытта тағы да бір эфирімізді өздеріңізге арнайтын боламыз. Енді бүгінгі арнайы студиямызға келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Шын мәнінде сіздер барда біз салт-дәстүрімізді ұмытпаймыз. Өскелең жастарға осындай тәлім-тәрбиелеріңізді беріп, өнегелеріңізді көрсетіп, мың жасаңыздар деп тілек білдіреміз. Ал қымбатты көрермендер, біз осы ретте алдаспан хабарының бүгінгі шығарылымын аяқтаймыз. Сіздерге арналған дәстүр тақырыбы осымен түйінделді. Өздеріңізге ұнаған аларсыздар, ұнамағанын өзімізге қалдырарсыздар. Аман болыңыздар. Біз қоштасамыз.